Бишімбаев соты. Осы аптада тараптардың жарыс сөзі басталды. Мемлекеттік айыптаушы прокурор Айжан Аймағанованың қолына құт алып шығып, миында 230 миллилитр қан ұйған деп көрсетуі, Салтанат Нүкенованың басынан қандай соққылар алғанын, қанша сағат адам төзгісіз жағдайда жатқанын дәлелдеді және сезіндірді деп есептейміз. Прокурордың сөзі эмоцияға толы болды, алайда оны фактілермен көмкерді. Егер бізде осындай ашық соттар көбейсе, прокурорларға байланысты стереотиптер бар, басқасы бар өзгерер еді. Прокурорлар өзгерер еді. Бишімбаевта жүрек жоқ деген Айжан Аймағанова Абайдың 14-ші қара сөзінен үзінді келтірді және онысы дөп келді. Құдайға терістіктен, не ар мен ұятқа терістіктен сілкініп, бойын жиып ала алмаған кісі үнемі жаманшылыққа, мақтанға салынып, өз бойын өзі бір тексермей кеткен кісі, тәуір жігіт түгіл әуелі адам өзі деді Абай. Я впервые столкнулась с случаем. Мен осындай жағдайға бірінші рет жолығып тұрмын. Былай қарасаң, ақылды, интеллектісі бар, сырттай жақсы адам сияқты көрінеді. Бірақ бұл адамда ең бастысы жоқ. Жүрек жоқ. Біз оның көзінен өкінішті, қиналыста көрген жоқпыз. Ал Салтанат Бишімбаев айтқандай, еденге немесе унитазға құлағаннан соққы алды ма, әлде оның ұрғаннан соққы алды ма, оны бізге сараптама және сарапшы көрсетті. Жәбірленуші тараптың адвокаттарының сөздеріне келсек, адвокаттардың бірі Игорь Вранчевтің алқабилерге арнаған сөзіне қысқаша тоқталғым келеді. Бишімбаевты бір ауыздан кінәлі деп тану арқылы бүкіл Қазақстанды, біздің халықты осындай элитарлық паразиттерден арылтасыздар. Қарапайым халық, қарапайым адамдар жоқшылықта өмір сүрт, ал қоғамның паразит бөлігі олардың қай кезде және ненің арқасында министрлер, бизнесмендер болғанын білеміз. Біреуін отырғызып, осы процесті қарап отырған қалғандарға сабақ бересіздер. Бостандыққа шығама жоқ па деп отырған барлық Бишімбаевтарға. Құдай сақтасын, ол бостандыққа шықса, қалғандарына 30 жыл істегендерін жалғастыруға мүмкіндік бересіздер, деді адвокат. Сотталушының тарабына келсек, олар әрине қасақана өлтірді деген бапты өзгертуге күш салып жатыр. Бишімбаевтың адвокаттарының бірі Наскен Құсайынованы судья Айжан Құлбаева айғайламай сөйлеуге екі рет шақырды. Тағы бір адвокаты Ерлан Ғазымжанов судьямен тіпті сөзге келіп қалды. Ал үшінші адвокаты Лейла Рамазанова ол да прокурордан қалыспай Абайдың қара сөзінен үзінді келтірді. Елдегі жақсы адамдардың бәрінің үстінен бекер өтірік әртүрлі уголовный іс көрсетіп арыз береді дейтін жері бар. Үшінші сөзі ше? Соны. Прокурор приводил слова Абая. Я также хочу процитировать слова назидания Абая. Слово третье. На честными сынами степи чинятся уголовные дела. Прокурор Абайдың сөзін келтірді. Менде Абайдың қара сөзінен үзінді келтіргім келеді. Үшінші сөз. Елдегі жақсы адамдардың бәрінің үстінен бекер өтірік шапты талады деген әртүрлі уголовный іс көрсетіп арыз береді. Оған дознание тергеу шығарады. Өтірік көрмегенін көрдім деуші куәларда әлде қашан дайындап қойылған. Бағанағы жақсы адам сайлауға жарамас үшін. Ол адам басын құтқармақ үшін жамандарға жалынса, оның да адамдығының кеткені. Егер жалынбаса, тергеулі сотты адам болып, ешбір қызметке жарамай, басы қатерге түсіп өткені. Дөп келмейтіні былай тұрсын, ашы күлкі қысады. Айыпталушы жақ өздеріне нақ Абайдан үзінді оқудың қажеті жоғын білмегендері ме? Елдегі жақсы адамдардың бәрінің үстінен бекер өтірік шапты талады деген әртүрлі уголовный іс көрсетіп арыз береді дегенді Бишімбаев нақақтан күйіп отырғандай мысалға келтіру өрені көрсете ме, нені көрсетеді? Қорғануға әркімнің қақы бар, ал қорғау менің міндетім дейді адвокаттар. Жалпы адвокат қауымның ұстанымы осындай, оған дау жоқ. Алайда не болса да соңына дейін балам деп өтетін анасы сияқты шексіз сүйіспеншілік таныту деген сөз жоқ енді. Дүйсенбіде сотталушылар соңғы сөзін сөйлейді. Сот үкімі шығатын күн алыс емес.